Қарағандылық спортшы пауэрлифтинг спорт түрінен Азия чемпионы атанды. Қырғызстан астанасы Бішкек қаласында өткен дүбірлі додада жерлесіміз жаңа Азия рекордын орнатып, жүлделі тұғырдың биігінен көрінді. Толығырақ келесі бейнематериалда. Пауэрлифтинг спорт түрінен халықаралық деңгейдегі спорт шебері Андрей Невежин 100 килограммға дейінгі санатта Азия чемпионы атанды. Қарағандылық спортшы Бішкек қаласында өткен Азия чемпионатында жеңімпаз атанып қана қоймай, жаңа Азия рекордын орнатты. Жалпы турнир қорытындысы бойынша спортшымыз 747 килограмм салмақ көтеріп, жүлделі тұғырдың биігінен көрінді. Было очень жарко, народу было очень. Жалпы турнир жақсы өтті. Менің салмағымда 10-нан астам спортшы қатысып, өзара күш сынасты. Алайда күннің ыстығынан болар, жоғарғы деңгейде өнер көрсете алмадым. Дайындық барысында үлкен салмақ көтерген едім. Алайда осы жетістігімде жеңіске жеткілікті болды. Дегенімен әлі де нәтижемді жақсартуым керек. Сонымен қатар Қырғызстан астанасында өткен Азия чемпионатында жерлесіміз абсолютті салмақ дәрежесінде де жүлделі тұғырдан орын тапты. Жарыс қорытындысы бойынша Андрей қола медальді қанжығасына майлады. Айта кету керек, жерлесіміз үшін бұл халықаралық аренадағы алғашқы жеңіс емес. 2014 жылдан бері спортшымыз үш рет әлем чемпионы атанып, жарты жыл бұрын әлем рекордын жаңартқан еді. Но организация турнира на среднем. Я, осындай жеңістерден кейін бір серпіліп қаласын. Алайда қазіргі таңда бұл спорт түрі елімізде әлі дамый түскен жоқ. Олимпиадалық спорт түрі болмағандықтан қолдау да аз. Барлық жарыстарға өз қаражаттарымызға шығамыз. Ендігі басты мақсатым алдағы уақытта Ресейде өтетін әлем чемпионатына бару үшін демеуші табу болып табылады. Ал Ресей астанасы Мәскеуде өтетін әлем чемпионаты ағымдағы жылдың 90 айына жоспарланған. Бекежан Ардақұлы, Шалғар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна.